Ауа райының бірде жылы, бірде суы салдарынан даладағы ерген қар мұзға айналды. Ал осы көктайғақ кезінде тайып жығылып, жарақат алғандар көбейді. Травматолог мамандар соңғы тәулікте мұзтайғақтан жапа шеккендер көп емес, бірақ тұрғындарға барынша абай болуға кеңес береді. Ал шаһарымызда коммуналдық қызметтің 160-тан астам жұмыскері тазалау жұмыстарын жүргізуде. Жыл сайын көптеген адам көктайғақтан зардап шегіп, түрлі зақымдармен травматологиялық пункттерде медициналық көмекке жүгінеді. Көктайғақ жаяу жүргіншілерге ғана емес, көлік жүргізушілеріне де қауіп төндіреді. Даладағы мұз біраз жұртты әбігерге салғанмен, травматологтарға жүгінушілер саны артпаған. Дәрігерлер бәрі қалыпты дейді. Соңғы күндері адам саны ұлғайған жоқ. Қалай жылдың басынан қалай түсті? 11 саны. Солай түсіп жатыр. Бұлай бір көп адамды түсетінде бір жағдайлар болған жоқ бізде. Медициналық мамандардың айтуынша, жарақат бөлімшесіне тәулігіне 2-3 адам түседі. Басым бөлігі тұрмыстық жол көлік апатынан зардап шегетіндер. Көктайғақта жығылып құлағандар саны ақпан мен наурыз айларында күрт өсуі мүмкін. Сондықтан травматологтар абай болуға шақырды. Осы орайда шаһардың коммуналдық қызметі тайғақпен күресті бастап кетті. А на сегодняшний день ситуация по уборке снега? Қалалық коммуналдық қызметтер қазіргі таңда жағдайды бақылауда ұстап отыр. Демалыс күндері облыс орталығынан 20 мыңнан астам қар шығарылды. Жолдар мен аялдамалар жаяу жолдарға топырақ шашылды. Тайғаққа қарсы тұзды қоспаларды себу жұмыстары жалғасатын болады. Қазірдің өзінде аталмыш істерге қаламызда 160-тан астам адам жұмылдырылған. Өткен түнде 35 жол сыпыру щеткасы, 13 құм шашқыш, 6 жүк тиегіш және 30 жүк аударғыш техникасы жұмыс жасаған. Самал Қалиқызы, Әмір Ерланұлы, Ертіс Ақпарат.